чал, Джонни, сені менен кім құтқарады, а? Сен бір өзіңсің, соңғы сөздерінді айтуға дайындала бер, Джонни, не айтқан келіп тұр? Білесің, родныйлар, білесіздер, мен көп сұрамаймын сіздерден, бірақ та именно бүгін анағатар келіңіздер, давайте, давайте, Джонни үшін анағатар келіп кетіңіздер, мен деген сонда аман қалам, Джонни өліп бітпесін, достар, анағатар келіңіздер. О, жоқ, достар, мынау келе жатыр, мынау деген қылышым, аңғара шамайын деп, давайте, давайте, анағатар келіңіздер, достар, сонда мен аман қалам, давайте. Мен бұл қалаға қайттан келдім. Ненің даусы, мон ауи? Ой, баяу, не пәле құрсын, достар, мен деген бір түсті бір дауыстан қатты оянып кеттім ба? Не болды екен, а? Мынандай сағат неше? Сағат түнгі екі болып жатыр ма не? Түнгі екіде менен дәт оятып жіберуі мүмкін. Кәдімгідей құлағыма деген жаман дауыс келіп барғандай біреудің күлген даусы келді да. Содан кейін бар жаман оянып кетті мен деген. Мына жақта кім бар, а? Неге вообще неге? Ойбай, Динара мына жақта жатыр ба? Мына жақта ұйықтап қалған болып тұр ғой да сонда. Қалай жатыр мынау адам? Адам сияқты жатқан жоқ қой мынау. Дуана қараңыздар, не пәле мынау? Мына ағаш деген жасыл сияқты еді ғой жапырағы, неге серый болып кеткен? Мынау не істеп отыр? Ұйықтап отыр ма анау? Ұйықтап отыр, көзін жұмып алған, не пәле анау? Аузын ашып ұйықтай ма? Қуады екен ғой, асқа құрсын мынаны кроватьқа апарып тастайық, мына жақта деген таңертең тұрғанда мойын ауыртып алады ғой әйтпесе. Опа, бүйтіп короче көтеріп аласың ғой, Динараны бар ғой, енді тез-тез құрсын жүгірмек, құрсын оянып кетер әйтпесе де. Оянып бүйтіп тағы сөйлейді ғой, жылайды ғой, тағы ұйықтап болмайды ғой. Ананың жатысын қараңызшы, кім вообще аузын ашып ұйықтайды, көзін жұмып алып. Мынау да бір қызы екен ғой вообще. Жақсы, тез-тез апарып тастайық та. Ей, таңертең примерно таңға дейін тұрып қалады ғой. Менің не үшін екенін білмеймін, че то ұйқым ашылып кетті бар ғой. Дегенде мынаны мына жаққа қойып жіберейік, ұйықтай берсін, өзі деген аузын ашып алып бар ғой короче. Мінекей қойып кеттік достар кроватьқа Динараны. Болды енді өзі ұйықтай берсін де, светтер сөнеме екен, а светтерін сөндіріп кетейік та, потом сыртқа қарай шығайыншы, мен че то өзімді бір түс сезініп тұрмын бар ғой. Оф, басым айналып тұр ма, че то бірдеңе болып тұр мен деген бар ғой. Оф, тезірек сыртқа шығайықшы. Ал достар, мінекей біз далаға шықтық бар ғой. Мына жақта өзіміздің менің BMW мен Динараның Porsche-сы тұр бар ғой. Оф, кішкене мына жаққа қарай шықпасам бір таза ауа жаққа бар ғой, бір даланы қарап. Оф, далада че то деген нормально болып тұр да. Иә, далада нормально болып тұр, не айтып кеттім мен вообще. Бәрі нормально, машиндер өз өзімен жүріп бара тұр, бәрі жақсы. О, мынаққа бір кішкене не істесем болады? Достар, бүгін деген дала вообще қап қараңғы болып тұр ғой, е неге ондай? Мынаны қараңдар, мен мынаққа мынандай фонарик орнатып қойдым, мылтығым да жоқ екен ғой. Мынандай фонарик орнатып қойдым, сонда кішкене көрініп тұр. А так даланы қараңыздар, қап қараңғы. Мысалға қазір мына фонариктің мына жағына шығамын ғой, дым да көрінбейді ғой. Мәссаған, неге ондай қап қараңғы болып тұр екен? Түнде деген өткенде бір жарыстан келіп едім, көлігім бар ғой, бір вообщем дұрыс жөндеу керек еді, дұрыстап жөндеу керек еді. Соны түнде бастамасам енді ертең деген тағы бір шаруаларым шығып қалады ғой менің бар ғой. What the fuck, достар, анау не пәле? Ар жақтан біреу бірдеңе көріп тұрсыздар ғой, а? Мынау не пәле, мен ар жақтан бір адамның маскасын көріп тұрмын ба? Не пәле анау, а? Жақындап көрейікші, жайлап бар ғой. What the fuck, бір түсті ананы қараңыздар достар. Жақсы, жақындап көрейікші. Мә, қолымда дым, мылтық қару да жоқ қой кәдімгідей бар ғой. Мә, жақсы, мынау не пәле, мынау көріп тұр, мен мынаның маскасы тұр. Мынау не пәле, мына жақта ата белгілеп тұратын еді, атаға ақитық болған. Мынау не пәле, уай. Ой, маньяк қайтып келді. Ойбай, мына күлкіні қою керек. Маған неге маньяк деп атайды, мен соны түсінбеймін. Мен сені дәл қазір мені өлтірші деп айтатындай жағдайға дейін қорлайтын боламын. Сенің түрің маған ұнайды, братан. Жақсы, мынандай 5 тонна килограмм мәшін саған
үстімне добивать етеді, көреміз қалай олатынын. Ойбай, о, достар, түннің бір уағында тұру олсаң, осы ғой, бар ой, арғарын естейтінде білмейсің ғой, не дегенмен, әбетте, ұйықтамайық қой өгер егет. Әбетте, ұйықта олдық енді түнімен ұйқы жоқ, ой, бір үйсіп тұрғанша, бір кәсуй, бір брат кәсуйға барып келеміз ба, ендеше. Кәсуйға барып келекші, одан хабарылмағал бір талай болды ғой. Заодно и усик айтып көлеміз дейсің ғой, чисто мужской усиктерді айтып көлеміз кәсуймен бар ғой. Сол баяғы ауылында тұрып жатыр негізі кәсуй бар ғой, мен деген егерде есімде болса, егерде ойбай солық балдық қой. Главное мәшінге солып қалмасақ болды ғой, ары қарай қалғандары мейлі ғой. Ойбай такси айтып бара тұр анаяқта менікіндей. Оху, мен неге түнде дегенмен машина аз болатын шығар десем, вообще далада машина толып тұр ғой, наурат бәрі түнде шыға ма, не пәле мыналар? Или мыналар да әбетте ұйықтап алғандар ма, ұйқысы жоқ болып, жақсы қазір барамыз біз кәсіпқойға. Оған дейді, сіздер арнаға тіркеліп қойсаңыздар болады достар. Мына жылдарда менің BMW-м нормально жүреді екен, базар жоқ достар. Мен ойлап едім қазір, ойбай, пайкрешке құм кіріп, бірдеңе кіріп, бұзылып, там сынық балады шығарды, в общем проблема болатын шығар десем, дымымда болған жоқ, ондай бар ғой. Қашан жол салады екен, опа, мына жақта не болып жатыр, машина тұр ғой, газойдың тек, мына жаққа бір өзіміздің көлігімізді қойып кетейік та, бүйтіп шығып кетейік та. Опа, мына жақта нелер бар, а? Опа, мына жақта газойдың үйінде қонақ келген ба, аналар кімдер вообще? Ассалаумағалейкум дер, не істеп тұрғанын білмеймін, ал мыналардың бар ғой. Мынау деген кәсойдың машина ғой, не істеп тұр мынау вообще, қақ ортасында орнына қойып тастайық мына кәсойдың машинін. Так, кеттік па? Уау, анау кәсой ма, анау шық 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 көліктен. Мә, мынау кәсой ғой, анау көліктің астында тұр ғой. Шық емес, мә, адам қалай мен. Мә, кәсой, мен сені кеше, бірақ резко өтіп кетем сені. Опа. Мәссаған, мынау кім қойып кеткен мынау? Тірі ма мынау өзі? Мынандайдан кейін тірі қала ма екен мынау? Ойбай. Не істейміз енді? Мен қазір скорый помощь шақырам дегенше, мен по идее өзім кассойды тез апара аламын затқа қарай, полицияға қарай. Уф, әйтеуір зорға мінгіздім кассойды орға мынаның ішіне. Мына жақтарда ешкім жоқ па екен? Кім екен оны істеп кеткен, а? Ха, кім екенін білсем бар ғой. Просто так қалдырмаймын бар ғой мынаны деген. Жақсы ал кеттік. Ой, машинге мені алайық өзіміздің. Уф, бізде аз уақыт бар. Ой, айымдама кәсой, білесің ғой мені көліктен қалай дейтінді, сені тезірек больницаға резко апарып тастайм. Уф, не дегеннен, негізінде сенің машинаңмен барғанда да болатын еді да кәсой. Жоқ, мен өзімнің BMW-ме сенен бағой баратыныма кеттік ал. Сенің аз уақытыңда мен спокойно жеткізем сені больницаға, брат, только күт, только күт, брат, только күт. Опа, кеттік ал бар ғой. Менің BMW-м любой адамды құтқарады, тем более кәсойды по-любому құтқарады. Қалаға қарай тезірек барайық, мәссаған, түнде больница ашық болады шығарды. Ашық болу керек қой, көмдай деген 24 сағат жасайды ғой больница деген. Кеттік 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 кеттік, давай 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 давай. Кеттік ал кәсой шырды, анан қара бізде сондағы 800-700 метр қалды. Ары қарай, ойбай, брат, кешірші кешірші кешірші, бірақ та менде өте важный затым бар менің бар ғой, кешір әрине, мен сені соққанға менікі дұрыс емес, бірақ та менде деген сенің машинаңмен де важный адамның өмірі туралы сұрақ келе жатыр. Ойбай, жақын тағы біреуден соғып қалайын деп жатырмын бар ғой. Полиция етіп бара жатыр. Мына жер ма, больница мына жерде емес қой, больница қайда? Мынау емес қой больница, қаяқ қаяққа келді мен вообще, больница қаяқта? Анау ма или? Ойбай, мен не болып кетті? Мен больница қаяқта екенін ұмытып қалдым ба не? Жо жо жо, міне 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 міне, все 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 все, дұрыс келдік, дұрыс келдік, дұрыс келдік, біз бар ғой. Осы жерде болу керек, картаға сүйенсек. Осы ғой да, дәл өзі ғой. Оф, әйтеуір уақытында келдік ал. Кәсіпкерді тез-тез алып кету керек енді, бар кешір әрине брат, бірақ та мен досымды құтқаруым керек. Кешірші брат, кешірші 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 кешірші. Ойбай, ау кәсіпкерді қалай қалай ұстап алды мен де білмеймін. Бар ой, тез-тез-тез-тез-тез-тез, мына жақта деген болу керек еді ғой да. Мына жақта деген сыпа, мынау не істеп жатыр кәсіпкер, қуамай. Мәссаған, мына жақта деген осы жердегі бір палатаға қойып тастайық. Палата дегенде қалай, в общем мынау не пәле, коляска ма, соған қойып тастайық. Одан кейін бірінші келіп мынаны қарасын кәсіпкер тез тез. Енді доктор қашан келеді? Е, о майо, доктор қаяқта келатсың? Айе, доктор где ты, е майо? Доктор қайдасың? А, ойбай, келатыр екен ғой. В общем доктор мынаны қараңыз, білмеймін мен мынау тірі ма өлді ма,
мынаны карап мени жазып бериңиз, любой акшаңызды төлөп берем бар ғой. Мынаны ким мынандай кылып тастады экен, а? Қалай ойлайсыздар достар, ким мынандай жағдайға жеткізуі мүмкін касойды? Айтпақшы, зат бар еді ғой. Касойдың үй жағында камера бар еді ғой, а? Дәл қазір сол камераны қарайық ендеше. Сол камерадан қарап біліп алсақ болады екен деп айтайын. Или жоқ бит. Камера бар ма точно ол жерде? Саған білмеймін ол, үйге бір барып берейінші мен деген. Егер де ол касойға деген мынандай қылып жасап жатса, менің өзімнің динарам тірі ме екен, әйтеуір аман ба екен барлығы да. Шөт, басқа жолмен келе жатырмын, қазір бар ғой. Мейлі, қандай жолмен келсем де тез барайық бірінші үйге қарай. Опа. Так, стоп, мынау кім, а? Мына жақта бір қыз тұр. Мына жақтағы динараның машина қайда, а? Вайбай, тез крикшке, мә, саған бірдеңе болып қалды ма екен динараға? Мынау не дауыс шығып отқан? Ана төбен жақтан жаман қатты дауыс шығып отыр ғой. Қай жерде? Ойбай, тез. Мына жақтан шығып отыр ма екен динараның дауысын естіп отырмын ғой мен деген бар ғой. Мына жақта ма, қай жақта? Жоқ, мына жақта емес. Ей, ода деген өзінің бөлмесінде отыр ғой, ол деген бар ғой. Тез. Бұлтыш. Деп бәлен өздіріп болмайды. Қайда? Мына жақта ешкім жоқ. Елі мына жақта ма? Мына жақта, мында келсем бар ғой. Тұрды ғой. Мен қараңда не істеп отыр жақта? Динара отыр жақта деген ванданың ішінде. Бұрау деген яғни бірдеңе істеп отыр ғой, бар ғой. Чөт кешіккенім де бар ғой. Ойбай, кәдімгідей жаман болатын еді. Кеш, мен шығарып алып кетейін, мен сыртқа барған мен саған бар ғой. Тұрды ғой, тезе. Мында келсем, сыртқа қарай шықшы. Мына жақта деген қазір динара кіріп кетсе болмайды ғой. Мында дайынсың ба? Мынау қашып бара тұр. Бұл құрсын қаша берсін. Динара аман ба? Ештеңе болмады ма? Ештеңе болмады ғой да. Оф, ештеңе болмапты. Жаңағы енді ары қарай көпке қарай қашпауы тиіс бар ғой. Қазір ұстап алу керек мынаны бар ғой. Кім мынау вообще менің үйімді қаяқтан біліп тұр? Касойдың кім екенін қаяқтан біледі? Менің қаяқта тұратынымды қаяқтан біледі? Динараның кім екенін қаяқтан біледі? Қылық болған жоқ па үйдің бір шетінде? Осы жаққа қарай қашып кетеді ғой, мен деген көре алмай қалдым. Точно қай жаққа кетіп қалғанын. Үйдің ішін дұрыстап қарап шығайын, бәлкім тылып қалып мен шығып кеткен кезде қайтадан кіріп мен динарамды бірдеңе істеп қояр бар ғой. Так, әрбір жерін қарап шығып ойбай. Әрбір жерін қарап шығамыз, үйдің бар ғой полный. Мынақта емес пе екен, тығылып отырған жоқ па? Жоқ, мынақта жоқ. Мынақта шығар бәлкім. Мынақта да жоқ, значит далаға қарай шығып кеткен ғой. Қазір мен сенен кегім далам бар ғой, менің үйіме ешкім просто так келе алмайды олай. Сыртқа қарай шығайық ендеше. Қашып бара тұр анау. О, мен жетіспеймін ғой мен мынаған, енді жетсем ба? Жетеді сияқты мен бар ғой. Давай. Жетіспей қалдым жақсы. Динараның машина қаяқта? Неге мына жақта жоқ динара? Міне динараның машина. Давай. Алысқа қарай кетіп қалмайыншы, мен жетісуім керек. Жетсем мен пайдай. Кеттік. Давай. Мен деген динараның көлігіне просто так зря тюнинг жасаған жоқ па? Анау менің BMW-мді айдап ұшып бара тұр. Соғып қалсын, күшті ғой деп сен бар ғой. Уах. Бір жаманы соғылса мен ұстай аламын, бірақ та анау менің көлігімді айдап отыр ғой. Менің көлігімді соғады ғой анау сонда деген бар ғой. Аңғарыңдар, әр соғып бара тұр мынау менің көлігімді. Ах, сені ма? Опа, на, мәссаған бар ғой. Не болса да білмеймін, даже менің машинам сынса да мен сені ұстап аламын, брат. Тоқтады ма? Жақсы, ал қазір сені машинадан шығарып аламын бар ғой. Неужели қашып кетті? Мынаны бар ғой қазір. Машинадан шығып алып жатсын деп отыр едім, бір мылтық шығарып атайын деп отыр едім. Ұстатпай кетті ғой. Қай жерде? Неужели алысқа қарай кетіп қалуы мүмкін емес оның бар ғой. Так, әне көріп тұрмын. Міне кетіп жатыр, міне. Мынау кетіп жатқан да. Не істеп жүр мынау вообще-то? О, артына келіп бүйтіп тұрып қалайық. Болды. Ұстадым мен мынаны. Мындай келе бар ғой, сен шық давай машинадан. Кел енді, күтіңді айрам бар ғой қазір енді. Точно менімен қалғың келіп тұр ма, брат? Хоппа. Білесің бе? Мен деген честный адам емеспін, сондықтан да мен саған қазір көрсетем бар ғой. Уаха, қаштың ба? Мен саған бар ғой. Әне, метроның ішіне қарай қашып бара тұр мынау. Мынау неге өлмейді? Аңғарыңдар, неше рет атып жатыр мені. Да ну, мұнда келші, сен не пәлесің, сен мұнда кел. Давай, қаш дейді, менің қолайтын кезім келді бар ғой. Тіптеші, басқа бір пистолет алып жіберші, нормально бар ғой. Қайда? О, тиді. Қалай екен, мәссаған бар ғой. Мынау саған жетпейді бар ғой. Кешір әрине полиция, бірақ та бұл менің
отбасыма кедергісін. Сенің өзіңнің мачетің бар еді, оны қайықта сенің қылышың бар еді, сенің өзіңнің қылышыңмен сенің тура тастай ба өзіңді бар ғой. Оңбаған десе бар, маньяк десе маньяк екен бар ғой мынау дегенің мә саған. Тағы немен атамыздан, менде деген мынандай наңырыңдар. Мынау жетпейді маған бар ғой. Канистр керек маған деген өрте жүремін қазір мынаны бар ғой. Пока, маньяк, қош бол. Ой, полиция, дымда демейді ғой, дажы бар ғой. Не, мынау жетпейді, тағы коктейль молотова мә саған бар ғой. Өртен, дальше өртен, мен сені просто так қалдырмай, өлтіріп тастаймын, мен сені полностью бар ғой. Қазір өртеніп болсын, сосын мына отты өшіріп тастаймын. Уах, уах, аңғараңдаршы қалай өртеніп жатыр достар. Әдемі өртеніп жатыр. Уах, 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 уах. Болды, өшіріп тастайық әйтпесе. Метроны өртеп жібереміз біз бар ғой мына жақта тұрған кезде. Ал, болды ал, брат, енді сен точно өлдің бар ғой. Ал, бізде достар, осындай видео болды әйтеуір. Егер де сіздерге видео ұнаса, онда әрине арнаға тіркеліп кетіңіздер.